Махир қарамын, әкеме бірдеңе болды ма? Тым құрса жөнін айтыңыз, әлде сырқаттанып қалды ма? Бірдеңе айтсаңызшы. Білмеймін балам, мұнда бекер күтпе. Ертең. Абақтыдан келе жатырмын. Әкеммен кездестірмей жатыр. Не себепті? Ердалыға сұрастырды, бірақ ештеңе айтпай отыр. Қилы күндер телехикаясы. Ақыры саусақ ізінің езін таптық. Кім екен? Махир қарамын, әкеме бірдеңе болды ма? Тым құрса жөнін айтыңыз, әлде сырқаттанып қалды ма? Бірдеңе айтсаңызшы. Білмеймін балам, мұнда бекер күтпе. Ертең. Абақтыдан келе жатырмын. Әкеммен кездестірмей жатыр. Не себепті? Ердалыға сұрастырды, бірақ ештеңе айтпай отыр. Қилы күндер телехикаясы. Ақыры саусақ ізінің езін таптық. Кім екен? Махир қарамын, әкеме бірдеңе болды ма? Тым құрса жөнін айтыңыз, әлде сырқаттанып қалды ма? Бірдеңе айтсаңызшы. Білмеймін балам, мұнда бекер күтпе. Ертең. Абақтыдан келе жатырмын. Әкеммен кездестірмей жатыр. Не себепті? Ердалыға сұрастырды, бірақ ештеңе айтпай отыр. Қилы күндер телехикаясы. Ақыры саусақ ізінің езін таптық. Кім екен? Махир қарамын, әкеме бірдеңе болды ма? Тым құрса жөнін айтыңыз, әлде сырқаттанып қалды ма? Бірдеңе айтсаңызшы. Білмеймін балам, мұнда бекер күтпе. Ертең. Абақтыдан келе жатырмын. Әкеммен кездестірмей жатыр. Не себепті? Ердалыға сұрастырды, бірақ ештеңе айтпай отыр. Қилы күндер телехикаясы. Ақыры саусақ ізінің езін таптық. Кім екен?